Тәуелсіздік мерекесімен қазақ елін құттықтаған шетелдік басшылардың жеделхаттары президент Қасым Жомарт Тоқаевтың атына толассыз түсіп жатыр. Елімізді Жапония императоры Нарухито, Германия президенті Франк-Вальтер Штайнмайер, Иордания королі Абдалла II, Италия президенті Серджо Маттарелла мен Польша президенті Анджей Дуда құттықтады. Сондай-ақ халқымызға игі тілектерін жеткізгендердің арасында Израиль президенті Рувен Ривлин, Финляндия президенті Саули Нинистё мен Швейцария конфедерациясының президенті Ули Маурер, Сербия президенті Александр Вучич, Анголия президенті Халтмаген Баттулга бар. Олар құттықтау хаттарында қазақ еліне бақ дәулет, үздіксіз даму, жетістік тілеген. Шетелдік көшбасшылар еліміздің жан-жақты әріптестік рөлін айқындап, серіктестікке қосқан үлесі үшін алғыс білдірген.